Армысыздар, құрметті спорт сүйер қауым, эфирде спорт тайм хабары және оның сұнушы Мұрат Мұқашұлы. Біз бүгін Ақсу ауданы Діңгек ауылындамыз, ал хабарымыздың бүгінгі кейіпкері джиу-джитсудан бапкер Азат Мұсабаев. Ассаламу алейкум, Азаке. Қалдарыңыз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. Кеп қалдық. Шүкір, аман есен. Сіздердің балалардың дайындығын көріп, биыл 2021 жылдағы алғашқы хабарларымыздың бірі. Ақсу ауданындағы джиу-джитсу шеберлерінің деңгейі қалай, дайындықта қандай бір жаңалықтар бар, қандай жаңалықтарыңызбен бөлісесіз сіздерді деп отырмыз. Жақсы жаңалығымыз бар. 2020-да үздік бапкер болып атандым спорт туризм академиясында. Бәрекелді. Бәрекелді. Азаттың жақсы жаңалығы бар екен. Былтыр үздік бапкер танылыпты. Енді үздік бапкердің жаттығу процесімен, жаттығу әдістерімен танысайық. Ақсу ауданының чемпиондарымен танысайық. Жақсы. Жақ екпен кеттік. Айналамыз, айналып жасаймыз. Алдыға, иә. 16-шы ғасырда пайда болған бұл күрес түрінің отаны Жапония. Мұндағы басты мақсат соққыдан қорғану және қарсыласының күшін өзіне қарсы қолдану. Бұл спорт өзінің ерекшеліктеріне қарай іште комбат, нивадзе, бразилиялық және каратэ, айкидо сынды 5 бағытқа бөлінеді. Әлемге кең тарағаны нивадзе мен бразилиялық түрі. Ал біздің кейіпкер балаларды джиу-джитсудың жауынгерлік, яғни комбат түрінен жаттықтырады. Жас буын жұлқынып тұр. Ауыл балаларының салауатты өмір сүруге деген ынтасы мен шығыс шекпе-жек өнеріне деген қызығушылығы көзімізді қуантып, көңілімізді бір марқайтып тастады. Сіздің шәкірттердің арасындағы ең нәтижесі жоғары Аружан шығар, иә? Аружан жайлы таныстырып өтесіз бе біздің көрермендерге? 2019 20-да Қазақстан чемпионы болды. Е, чемпионы. Қазақстан бойынша. Одан кейін халықаралық чемпион болды екі салмақта. Екі салмақ. Қандай жарыс еді? Джиу-джитсу комбат түрінен. Джиу-джитсу комбат түрінен. Алматыда өтті халықаралық жарыста. Сол кезде екі салмақта ойнады, 50, одан кейін 47-ге ойнады. Сол екі салмақта да чемпион атанды. Одан кейін Азияға жолдама алды. Жаңа екі балам алған. Аржан мен Шербай Ерзат деген балам. Сол екеуі карантин басталып кетті ол кезде наурызда. Содан жарыстың бәрі тоқтап қалды. Өйткені дүниежүзілік карантин басталды ғой. Жарыстың бәрі тоқталды. Енді Аружан менен Димаштан басқа да балалар бар шығар, жақсы шығар. Бар, бар, енді келіп жатқан. Биыл карантин алдында 11 чемпион бердік облыста. Карантин алдында 11 чемпион бердік. 11 чемпионды міне осындай кішкентай ғана залдан шығарып отыр, көріп отырсыздар. Қазақстанға 8 бала, 9 бала жолдама алды. Ел біріншілігіне. Ел біріншілігіне. Сіздің шәкірттеріңіз. Мен шәкірттерім арасында. Жалпы Азат, сізге неше бала келеді қазір? Қанша бала жаттықтырасыз? Барлығы қосқанда. Барлығы негізі 30 бала бар осы мектебімізде. Сол 30 баланың ішінде қазір екі топқа бөліп 10-нан, одан кейін 15-тен сөйтіп шақырып отырмын балаларды. Дәл де енді Саружанда ел чемпионы шығып жатыр. Халықаралық жарыстар жеңіп жатыр және басқа жарыстарға да үлгі шығар енді. Одан да көбейеді шығар келетіндер. Өйткені бізде халықаралықта чемпион болған, облыста чемпион қыздарымыз да бар мысалы. Қыздар көбейді? Қыздар көбейді. Құлдарға да, қыздарға да бірдей жаттығу жасатасыз. Джиу-джитсудың тағы бір ерекшелігі, бұл жерде бірнеше жекпе-жектің әдіс-тәсілдері қолданылады. Әсіресе комбат түрінде спортшылар жан-жақты шайқаса береді. Бұл спортта жұдырықтасуға қажет болса, дзюдоның, самбоның әдістеріне салып белдесуге де рұқсат. Тек ереже сақталса болғаны. Бұл тақырыпқа біз біраздан кейін қайтып ораламыз. Ал оған дейін бапкер мен елдің үдесінен шығып, шаршы алаңда талай рет топ жарған Аружан да чемпиондардың алдымен бокстағы шеберліктерін бір тамашалап алайық. Жауынгерлік жүзісі ғой бізде. Өйткені бізде қазір бокс тәсілді үйретемін, бокс тәсілі. Одан кейін бокстан кейін күрес тәсілі кетеді. Өйткені жан жақсы керек те бізде. Аяқпен тебу тәсілдері, каратэ кетеді одан кейін. Сонда сізде жүзісі ішінде спорттың бірнеше түрі қамтылған, иә? 3-4 түрі бар бізде. 3-4 түрін үйретеміз. Қол түсірмейміз, қол көтер, көтер, иық. Иық жалындар. Бір бойыңызда бірнеше спортты меңгеріпсіз. Шәкірттерде сондай әмбебап шығар, универсальный. Бар, бар. Өйткені біз боксқа да жарысқа шыға аламыз, жарысқа апарамыз боксқа да. Джиу-джитсудан ғана емес, басқа да дзюдо, дзюдо түрінен де апарамыз. Дзюдо түрінен де апарамыз. Бокс түрінен де апарамыз. Шынымен? Шынымен апарамыз. Балалар сонда әр спорт түрінен апарамыз. Мына Жақан Аружан деген 3-ші класстан бастап бокспен айналысқан. Аружан бокспен айналысқан. Бокс. Негізгі школа бокс онка. А, негізгі спорты ма? Иә, спорт бокс. Фундамент деп айтады ғой. Құйылған. Аха. Іргетасын бокстан қаладыңыз, кейін күрес. Күрес түрі, одан дзюдо түрі соған үйреттім. Бәрекелді.
Енді ауданымызда жүздеден жарыс болатса, со ауданымызға барамыз. Ол өйткені бізге өрден орын алу емес, бізге тәжірибе алмасу үшін барамыз. Тәжірибе алмасу. Бізге орын алатыны жаңа жүзісі комбатқа сол түрде. Бәрі демек сіз біздің облыста жетісу жерінде мысалы Текелде бокстан жарыс болса, Текелге, Сарқанда жүздеден бәсеке болса, оған да барып бара береміз, иә. Бәрекелді. Өте жақсы. Азаттың шәкірттері бокстан кейін күресті қаншалықты меңгергендіктерін паш етті. Күрес болғанда да жай белдесу ғана емес. Қарсыласты еркін күрестің әдісімен жығып алып, ауырту әдісін жүзеге асырудың комбинациясы. Бір әдісте бірнеше спорттың жұрнақтары бар екен. Бұл енді үлкен еңбекті, шеберлікті талап ететін жұмыс дейді біздің кейіпкер. Қазір бізде бокс тәсілдері өтті ғой. Енді маңызды бізге күрес, сол күрес жағын маңыздарын үйретейін сендерге. Жарыста күресті де пайдаланасыздар. Әрине, бізде күрес керек, одан кейін бразильский джиу-джитсу бар. Сол екі тәсілін бірақ көрсетіп кетейін. Екі тәсілді бірақ. Екі тәсіл. Қазір қарсыластан ұстаймыз, иә? Обязательно ұрған кезде ұстасамыз. Раз да, ұрдық, ұстасамыз. Ол кезде дізе кетеуі мүмкін, болмаса лау кетеді, иә? Сол кезде қарандар. Качерге алдыңа подход жасайды, бұл болады. Болмаса качерден салады. Кетті ғой. Тастадыңдар ғой. Сразу на резке бразильский джиу-джитсу кетеді. Естественно, рычаг тартасыңдар, иә? Міне. Түсінікті ғой. Осыны қайталаймыз. Кет, қажиме. Енді күрестің әдістері маңызды болып тұр. Өйткені әрине бізде 100% бокс емес қой. Ол жерде ұстасады, күреседі, әдістер жасайды. Сол үшін жүдеістер кездеседі ол кезде. Сол кезде жүдеісін қарсыласын әдістерін зерттеу керек болды ғой. Иә. Жеңу үшін? Жеңу үшін. Мысалы, воник келеді, олар проход келеді, ол кимоно, иә, оған қарсыласы әдістер. Ол кезде воликтер көбінесе боевой кетеді. Олар боевойға жоқ, олар бутқа өтеді. Сол аяқты әдей береді, оларға аяқ өткен кезде мойнына тартып тастайды. Сонда тәсілдер бар. Шетінен әмбебап екен балаларыңыз онда. Иә, жан жақты. Залдағы шәкірттердің аяқ алысына жан жақты толысып, жетілгенін аңғардық. Аралас шекпе-жекеде сұранып тұрған спортшылар екенін Азат бапкерге айтып көріп ек, ойымыз бір екен. Уақыт керек. Шапшаңдық қажет болғанымен асығыстың зиянын екенін бапкер бірден айтып, болашақтың еншісінде деді. Күрес, бокс кетті, енді жаңа каратэ жағы аяқпен теуі тәсілдер. Бізде комбатта, мысал, лау бар, иә, лаумен теуге болады. Сыртынан ішке, иә, оң корпусқа, қабырғаға теуі болады. Болмаса кеудеге теуге болады, иә. Йокка дейді, корпусқа теуге болады. Одан кейін маваши дейді міне. Мына жаққа тегі болады, иә? Иә, каратэ. Каратэ десең, ура маваши дейді міне. Мына жаққа тебеді. Одан кейін мынандай ура маваши бар. Одан кейін ушура кере дейді, тура осылай ұстайды, корпусқа күтіп алады. Мысалы, улар жасаған кезде, улар жасаған кезде мына астынан күтеді. Сол тәсілдерді өтеміз енді. Каратэ, кеттік, хаджиме. Әрине, өйткені аяққа, бізге аяққа да тегі тәсілдер бар ғой, бізде аяқпен тегі көреміз, ұрамыз, соғамыз. Мысалы, каратэшілер келген кезде, каратэшілер келеді. Оған тоже күрес жағынан барамыз ол жаққа. Олар теуі ғана біледі, иә. Білмейді, ыңғайсыз. Ыңғайсыз. Өйткені бала бізде жан жақты меңгермесе қиындау ба? Жарыс кезінде. Жарыс кезі, әрине. Бізде келер келеді, вольниктер келеді. Не ұру білмейді, не күреске барады, не тамағын беріп қояды. Жүздейістер келеді, ұру білмейді оларды. Сол үшін теуі білмейтіндер болады. Сол үшін бізде жан жақты үйреткен дұрыс. Жан жақты болса. Балаларыңыз бірнеше спорт түрін үйретеді екен. Балалардың дені қай спортты жақсырақ меңгерді? Қайсысынан мықтырақ бәрі? Бізде жалпы спорттың жаңа комбат түрінен біз ана облысқа барған кезде мен бір салмақта екі бала апардым облыста. Сонда екі группа бөрінді. Облыста екеуі финалда кездесті. Сол кезде облыстың тренері бізде Нұрлан Алманкулов деген. Сендердің шәкірттерің балаларың жақсы екен, жекпе-жекке шығаруға болады екен деп. Азаттың балалары жұдырықтасу өнерін күресу әдістерінде көрсетті. Ретін білмесе, мұның барлығы бір-бірімен байланыспайтын қойыртпақ спортқа айналып кетуі де мүмкін. Әрқилы тәсілдерді бір бәсеке барысында қалай біріктіруге болады? Жоқ, жақсылап жаттықса әбден болады екен. Соның бір-екі мысалын назарларыңызға ұсындық. Оп, мына жерде жүдон әдісі кетті. Жүдон әдісі. Аха, мына жерде ұратын ұрғызбай бермейді мысалы, бермей жатыр, иә, тырысып жатыр. Артына шығады. Ауырту әдісі де жібермей жатыр ғой. Иә, оған әдісі бермей жатыр, көрдің бе? Қарсылас қайтадан. Мынада еркін күрес нәрсе кетті. Но бермеді. Еркін күрес. Но бермеді. Енді мынау артқа шығады көрдің бе? Артқа шығып, ол тартқызып жатыр. Осы жерде осы возрастта беттен ұру бар мынау возрастта, көрдің бе? Ана кішкентайларда болмайды. Ол жерде күрес нәрсе кетеді. Аха. Мына возрастта беттен ұра береді. Неше жастан бөлініп, неше жастан бастап соққы жасауға болады беттен? 16-тан жоғары кетеді. 16, 17 ары кете береді. ММА сияқты кетеді. ММА дегендей. Аха. Мына жерде
Шыға алмай жатыр, көрме? Шығады. Дізегенмен көрсетті болады басты мені, көрме? Ол басты. Дізегенмен де соққы жасады. Иә, басты нұрмайды, просто көрсетеді. Мына жерде баяу қыңқылдыру әдісі жасады мені. Комбат. Болды, болды. Әдіспен, мына әдіспен көк бұрыштар жеңді мысалы. Жеңіске жеткен Аружан. Бұл енді әрине жаттығу ғой. Жаттығу ретінде көрсетіп жатыр негізі. Талап пен тәртіп бәріне ортақ. Терге малшынып, талмай жаттығып, шынығып жүрген шәкірттердің бәрі бапкер үшін бір-бір чемпион. Олай үміт артпаса, сенім болмаса еңбектің еш болғаны. Сол сенім, сол үміт алдамапты. Аружан 2019 жылы ел біріншілігінде топ жарды. Бұрымды палуан жауынгерлік джиу-джитсуды құрайтын бокс пен күрестің барлық әдіс тәсілдерін шебер меңгеріп алған. Негізі спортты бастағаныма 8 жыл болған. Ең алғаш 2-ші сыныпта бокс спортына келгенмін. Ол кезде тренерім Мұсабаев Азат. Ең алғаш спортты бокс түрінен бастадым. Содан 8-ші сыныпқа келгенде осы джиу-джитсу комбат спорт түріне ауыстым. Джиу-джитсу спорт түрі былай қарағанда оңай болғанмен өте қиын. Себебі біз әрдайым да формада болуымыз керек біз. Формадан шықпау үшін біз каникулда да болмайды, бізде каникул бойы тренировка жасаймыз. Ең басты нәтиже көрсету үшін көп жаттығулар жасаймыз. Азат ағам жақсы. Бірінші сыныпта мені шақырған, сол кезден қатысқан. Содан қатысып, талай жарыстарға шығып жүрмін. Ең бірінші ауданға шықтым күрестен. Үшінші орын алған, ұшып кеттім. Орын алмай қалдым, бірақ үшінші орынға екі адам тұрды. Одан келесі жарысым Текелді өтті, облыс. Одан үшінші орын алдым. Азат ағайым жақсы. Жақсы бапкер ме? Иә. Қатал емес пе? Қатал емес, арасында. Азат осы ауылдың тумасы. Кішкентайынан спортқа әуес болған. Еркін күрес, карате және бокспен шұғылданыпты. Кейін Алматыда аралас жекпе-жектен өткен сайыстарға қатысқан. Алаш Прайд, Темір Ордасында танымал бәсекелерде өнер көрсеткен. Қайрат Ахметов сынды шеберлермен жекпе-жекке шыққан кездері де болыпты. Алматыда оқуға түсіп, Алматыда жүрген кезде жаңа железіне арда дейді. Соған шықтым, одан Алаш Прайдқа шықтым, бір-екі бойға. Екі рет шықтым сол. Төрт бой жасадым. Соңғысы Қайрат Ахметов деген қазір әлем деңгейінде көтерген өзіміздің батырымыз бар. Сонымен шыққам, содан ұтылғам. Қазақстанда призер болдым. Өзім Арман Ашимов екеуміз бір салмақта болдық, 57. Екеуміз сынасып көріп пе едіңіздер? Екеуміз былай сборда көрдік, былай енді Қазақстанда кездесе алмадым. Екеуміз екі группаға бөліп тастады, бірақ финалда кездеспедім. Бірақ сборда жекпе-жек түрінен кездестік. Ұлттық жекпе-жек. Енді өзім жетпеген жерге шәкіртіммен жетсем деп армандап сол шәкірттермен тәрбиелеп отырмын. Бір байқағанымыз жауынгерлік джиу-джитсу мен аралас жекпе-жектің ортақ ұқсастықтары көп екен. Мәселен, аралас жекпе-жектегі Нейт Диас, Чарльз Оливейра, Брайан Ортега сынды жұлдыздардың барлығы жапон күресінен бастаған спортшылар. Тіпті қос спорттың ережелерінде де екеуінің туыстығы көзге ұрып тұрады. Сіздерде енді жарыс неше минутқа созылады, ұпай бойынша немесе таза жеңісте бола ма? Жалпы ережелер қандай сізде? Бізде комбатта 3 минут уақыт беріледі. 3 минут? 3 минут. Оның жалпы минутта 1 минут беріледі. Қосымша? 3 минут. 3 минутта ММА сияқты полный контакт төбелеседі, ол кезде ол жерде ұпай саналмайды. Ол жерде көмші не саналады? Боевой бросок. 3 минутта боевой болмаса нокдаун жасау керек қой. Нокдаун? Иә. Нокаут не нокдаун жасау керек. Мерзімінен бұрын жеңіске жете ме сонда? 3 минутта жеткізсе. Ал құлатамаса, болмаса боевой тартпаса, жалпы минутта минута беріледі. Ол кезде бірақ бросок. Кім әдіс жасайды? Проход болсаң, бір әдіс жасайды. Качерге сол әдіске сол жеңіледі. Ал ұпай бойынша деген жеңіс жоқ, иә? Ұпай деген жоқ бізде. Күрестегідей жоқ. Ондай жоқ. Ондай болса, сіз көрсетесіз бе біз? ММА түрінде, ММА жаңағы джиу-джитсу комбат соған ұқсайды ғой, сол түрін көрсетейін. Комбат. Комбат түрінен. Рей. Судияға қарай, аха, бері қарай қол алысасыңдар. Құрмет. Иә, ака сира дейді, ақ жақ пен және қызыл жақтан шығады ғой. Соны хаджиме деп айтады. Мына жерде бокс аяқ кете береді, жұмыс жасай береді. Комбатта жаңағы сіз айтқан әдістердің бокс, күрес, бразилиялық джиу-джитсу бәрі болады, иә? Бәрі көрсетіледі. Джиу-джитсуда ара салмақ қалай, бокстағыдай ма, бөліне ме, бір қандай неше салмақ түрі бар? Бізде балалар арасында ғой. Балалар арасында басталады, кішкене салмақтан, содан басталады да жоғарыға кете береді. 47 басталады қыз балалардан. Иә, осы возрастта 47 басталады. Азат Мұсабаев шәкірттерінің арасынан былтыр облыстың 11 чемпионы шықты. Карантиннің кесірі болмаса, бұдан да жоғары нәтижеге жетер едік деп кейіп отыр. Жоспары көп екен. Болашақта кішкентай діңгектегі осы залға Арман Әшімов, Асу Алмабаев сынды елімізге танымал спортшыларды шақырып, балаларға шеберлік сабағын өткізбек. Құптарлығыз.
Осы айында бір жоспар тұр. Алматыда Нұрсұлтан деген бразильский джиу-джитсуден бапкер бар. Тож джиу-джитсу бразильский көтер жүрген. Сонымен тәжірибе алмассам ба деп соны шақырайын отырмын. Сонымен кеесу де. Алла берсе, сонымен кеесу жасаймын. Оның Жібек деген қызы бар. Сол қызбен бізден тәжірибе алмасып, күн батырмын. Бізден одан біраз нәрсе үйренеміз. Менде аружан болса, ол Жібек деген қыз бар. Жоспар қойдым. Асау Алымбаев бар. Олармен сөйлескен, Арман Ашиевпен сөйлескен. Олар қазір жарысқа дайындалып отыр, сонымен байланысты қолдар босамай жатыр. Оны көктемге жоспарладым. Балалар көрсе қызығады ғой, олар. Әрине, ондай спорт жұлдыздарды көрсе әр бала қызығады ғой. Өткен 2020 жылы үздік бапкер атанды. Талай өзінің тәлімгерлерін тәрбиелеп отыр, мысалы, үлкен белестерден көрсе, тек қана мектептің емес, ауданның намысын қорғап жетістіктерге жетіп жатқан азаматымыз, оны біз мақтан тұтамыз Азат жайында. Әлі де ол үлкен жетістіктерге жете береді деп сенеміз. Ауылда Азат десе балалар ішкен асын жерге қояды тұрып, жақсы да көреді, осы атынан қалмай жүреді ол балалар, сондай жақсы көретіндігі сондай. Тура ауылдың нағыз елдің патриот азаматы деп сенеміз оны. Екі сағаттық тоқтаусыз жаттығудан кейін бапкер үйге келгенде де бос қарап отырмайды екен. Қар күреп ағаш шырады. Бұл да спорт, ауыл спорты десек артық болмас. Нағыз чемпиондар ауылдан шығады. Шаңғыртып жалаңаяқ жарысып өскен қара ширақ бала өзгелерге қарағанда шырақ келеді. Сондықтан ауыл спортын қолдауға үлкен көңіл бөлінсе деген ойын да ортаға салды. Ауылда физика жағынан келгенде табиғи жұмыстар ғой біздер. Отын жарасын, қыстыгүн қар күресін. Есік алдын өзін, қарын күреуін өзі бір талай жұмыс. Екі қолымен ара кесеміз. Сондай жұмыстар жасаймыз. Әрине, қалан балалар енді көп жаңа залда жаңа неге барады ғой. Темір көтерге барады. А біздікі табиғи жұмыс қой бізде. Бізде ашаға жаздың шөпке шығады мысалы. Чөпке шығады, одан кейін жер ояды деген сияқты. Ауылдың балалары негізі қай олимпийский чемпион қарасаң ауылдан шыққан ғой. Қайсың қарасаң да. Енді спортқа сол ауылға көңіл берсе кішкене. Негізі шығады ғой. Елімізде Қазақстан туын жер бет жүрген MMA болсын, күрес болсын, қай спорт болсын, бәрі сол ауылдың балалары ғой шығып жүрген. Иә, негізінде солай. Әр мықты еркектің артында мықты әйел тұрады десек, Азаттың қос бірдей шайқалмас тірегі бар. Ол анасы мен жұбайы. Тілеуін тілейді, жағдайын жасайды. Сапарлап кетсе жолын тосады. Жігер сыйлап қанат бітіріп отыратында солар. Азат өзімнің жалғыз ұлым, балам. Осы барлығы осы Азаттың арқасы. Кішкентай кезінен спорт жағына өзі бейім болған. Мен соның арқасында өзі жарыстан үлкен Ембе-ембегі бағаланып, өзі балалармен жұмыс жасап, ембегі бағаланып, үлкен не жарыстан көрініп жатыр, ембегі бағаланып. Өркөнесін. Үйде көп болмайды, әрқашан сол жұмыстармен бала шағалы, балалармен жүреді. Жарыста. Үйге келгенде әрқашан өстіп, жылы жұмсамызды тосып, күтіп аламыз баламызды. Қайда жүрсе аман жүрсін, дені сау болсын, өстіп, келін екеміз өстіп, тосып отырамыз жолдан, жылы жұмсағымызды тосып. Олар енді наурыз айында шымылдығы түрлетін турнирлерге дайындықтарын пысықтап жатыр. Былтыр бұйырмаған жүлделерді алу үшін демалыс демей, мереке демей, күн түні үздіксіз жаттығу жасауда. Бізде календар шықты, чемпиондық қайтадан басталады, одан Қазақстан, соған жұмыс жасап отырмыз. Өткен жылда жете алмай қалған, өте алмай қалған белестерді биыл бағындыруға бұл жігіттер тас түйіндайын. Тек сиыр жылы індеттен аман, кең заман қайта оралса болды. Кім біледі, алақандай ғана діңгекте дайындалып, дүние жүзін дүбірлетер чемпиондар арамызда жүрген шығар. Сол күнге жетейік. Алтын уақыттарыңызды денсаулықтарыңызға арнаңыздар, спортпен айналысыңыздар. Өйткені тәні саудың жаны сау. Хабарымыздың келесі санында жолыққанша.